أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته İnşallah Allah Subhanahu wa Taala'nın kalavimen derslerimizde ara qara jalgastıramız. İnşallah qazır qarastıratın meselemiz bul namazğa kirgen kezde, yani namazdın ışkı jäne sırtkı sareketlerin jasağan kezde qanday sezimde boluwımız qajet, qanday küy keşuwımız kerek. İnşallah sol meseleni qarastıratın bolamız. Namazdın sırtkı meseleleri var jäne ışkı meseleleri var. Namazın sırtkı meselelerinin, yani namazın tikelei rukunlarına katısı bolmagan, bırak namazga katısı bolgan meselelerden azan. Adam azan azanın dausını esitken kezde jüregin tekseruu kajet. Jüregine kulak turup, jüregim ne dep jatır? Jüregim kanday sezimde tur? Eger Allahu Ekber, Allahu Ekber degen hayya alas salah, hayya alal falah, Allah uluq degen namazga kelindir, kutluğa kelindir degen sözler siz üçün bir kuanış akiletin sözler bolsa, jüreginizge kuanış kiretin bolsa, bir erekşe jaksı sezimde bolatın bolsanız, onda inşallah kıyamettegi şahru sizde, sizge jeñil boladı, inşallah jaksı şahru boladı. Al eger azanın dausını estigen kezde Bağana gana oqqan siyaqtı edim, qaytadan tağı da kelip qaldıma dep, sonday bir qiyindık ben, bir ağırlıqtı sezinip turatın bolsanız, onda qiyamettegi sizde şaqıru, sizge ağır şaqıru boladı. Adam özünün jüregin tıngdap körüwi qajet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bilal radıyallahu anhu ne deytin edi? Arihna ya Bilal, arihna ya Bilal. Wa Bilal azan aytıp namazga şakırıp, bizde demaldır, bizde kuant deyip aytatın edi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabaları azanın dausını estigen kezde jüreklerine kuanış tolatın. Jüreklerinde onların bir sonday bir rahat sezim bolatın. Nege sebebi azanşı sizde nege şakırıp jatır? Azanşı sizde hayya alal salah, hayya alal falah, kutluğa şakırıp jatır. Sizin iki dünyadaki baktınız olsa namazda, kulşılığınızda, sizde iki dünyada baktı boluğa şakırıp jatır. Allah Tağalağa kul boluğa şakırıp jatır. Mandayınızda sajdege koyuğa, mandayınızda sajdege tigizüge şakırıp jatır. Bu şakırudan artık eşkanday şakırı yok. Azanşının şakırudan artık eşkanday şakırı yok. Sizde bir yerge oğuğa şakırsın, jumusqa şakırsın, tağı basqa nersege şakırsın, konaqqa şakırsın. Bükül şahırulardan artık en olu şahıru bu azanışının namazga şahıruı. Onday bolatın bolsa adam azanda estigen kezde özünün kanday halde bolatın tekserip körüwi kajet. Eger şında da jüreginiz kuanatın bolsa, köngülüngiz kuanışka keneletin bolsa, onda inşallah sizin jüreginiz jaksı, Kur'an'da Allah Tağala Salim деп айтқан, яғни сау саламатта болған жүрек болады. Ал егер жүрегіңіз мазаланатын болса, бір ауырлықты сезінетін болсаңыз, онда сіздің жүрегіңіз ауру жүрек, жүрегіңіз ауру болатын болса, онда басқа ағза мүшелеріңіз де ауру болады. Одан кейін дәретті алу мәселесі. Сіз дәрет аласыз. Дәрет дегеніміз не? Дәрет дегеніміз бойыңыздан Нәжисті кетіру. Нәжіс фиқ кітаптарында айтылғандай хақиқи және мағанауи болады. Хақиқи және мағанауи. Хақиқи деген яғни әлгі денеге тисе, киіміңізге тисе, денеңізді намазға жарамайтын етеді, киіміңізді бейнамаз етеді. Сондай хақиқи нәжістер. Және екіншісі мағанауи нәжіс. Мағанауи деген яғни рухани бір сондай көрінбейтін нәжіс. Fiqh kitaplarında ne dedi? Rafa'u hadathin au khabath dedi. Hadath degenimiz yani boyunuzdaki daretsizlik. Boyunuzdaki bir siz bilmeyten, bizge körünbeyten bir najisti ketiru.
Сіз ұйқыңыздан тұрдыңыз, денеңіз таза, түнде шомылып жатқансыз. Бұл жерде сіз бір материалдық нәжісті кетірмейсіз, бірақ бір мағынауи нәжісті кетіресіз, рухани нәжісті кетіресіз. Дәрет алумен. Адам енді сол бетін жуып жатқан кезде, қолын жуып жатқан кезде, жалпы іш дәретін алып жатқан кезде тағы да қайтадан жүрегіне көңіл бөлуі қажет. Мен енді сыртқы денемді тазалап жатырмын. Бірақ Алла Тағаланың негізгі басты назары түсетін жер ол менің жүрегім ғой. Сыртымды тазаладым, киімімді тазаладым, бірақ ішкі жан дүнием қандай халде тұр? Алла Тағаланың ең бірінші назар түсетін жер бұл менің жүрегім ғой. Сыртқы киіміме, сыртқы денеме көзі назары түспей тұрып, Алла Субханаһу Тағаланың бірінші назары түсетін жер бұл менің жүрегім ғой. Жүрегім қандай халде тұр, қандай жүрекпен мен Алланың алдына барып намазға тұрайын деп жатырмын деп адам ойланып пікірлеуі қажет. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: İnna Allaha Ta'ala la yanzuru ila suvarikum ve ajsamikum velakin yanzuru ila kulubikum. Allah Ta'ala sendердің сыртқы бет-келбеттеріңе, сыртқы көріністеріңе қарамайды, сендердің жүректеріңе қарайды деді. Яғни Алла Тағаланың бірінші назары түсетін жер сол жер. Сіз сыртқы киіміңізді тазаладыңыз, тұратын жеріңізді тазаладыңыз, дәретіңізді алдыңыз, сөйтіп Аллаху Акбар деп намазға кірдіңіз. Бірақ намазға кірген кезде қандай жан дүниемен тұрсыз? Ішкі жан дүниеңіз қандай болып тұр? Егер жүрегіңізде Аллаху Акбар емес, әд-дүния Акбар болатын болса, дүния Акбар болатын болса, сіз үшін мансабыңыз Акбар болатын болса, ойыңыз бағана ғана көрген бір киноларыңызды ойлап тұратын болсаңыз, онда сіздің сыртқы дәретіңізден, сыртқы киімдеріңіз тазалауыңыздың жалпы пайдасы шамалы болады. Одан кейін адам намазда тұрған кезде, жалпы намазға тұрып жатқан кезде әуреті жабық болуы қажет. Әуреті жабық болуы қажет. Әурет ашылып тұрып оқылған намаз намаз емес. Ол намаз қабыл емес Алла Тағаланың алдында. Енді әурет деген, яғни ұятты жерлеріңізді жабу. Сіздің сыртқы ұятты жерлеріңіз бар, адамдарға көрінетін, сіз сол ұятты жерлеріңізді жабуыңыз қажет. Сыртқы ұятты әурет жерлеріңіз болғандай, ішкі кемшіліктеріңіз, ішкі жүрегіңіздегі жаман сипаттар, жүрегіңіздегі жаман ойлар, бұның барлығы сіздің ішкі әуреттеріңіз болып табылады. Ішкі ұятты жерлеріңіз, оны да жабу қажет. Енді Алла Тағаланың көзінен, Алла Тағаланың назарынан сіз оны жаба аласыз ба? Алла Тағаланың көруінен сіз ол еш нәрсені жаба алмайсыз. Алла Тағала барлық нәрсені көріп тұр. Ондай болатын болса қолыңыздан не келеді? Намаздың сыртында адамдардан әуретіңізді жаба аласыз. Бірақ жүрегіңіздегі кемшіліктерді Алла Тағаладан жаба аласыз ба? Алла Тағаладан жаба алмайсыз, жасыра алмайсыз. Ондай болса, адамның істеу керек болған нәрсе тәубемен, истиғфармен сол нәрселерді кетіру. Яғни адам жай намазға тұрудан алдын тәубе етіп, истиғфар етіп, жүрегінде бір жаман ойлар болатын болса, жаман бір пікірлер болатын болса, солардан арылған халде намазға тұруға әрекет жасау қажет. Одан кейін келіп жай намазға тұрасыз. Жай намазға тұрған кезде намаздың сыртқы шарттарының бірі қыблаға жүзді бұру. Құранда Алла Субханаһу Тағала фавалли ваджхака шатрал масджидил харам. Жүзіңді қыбла тарапқа бұр деді. Қыбла тарапқа бұр деді. Сіз сыртқы жүзіңізді қыблаға бұрғандай ішкі жүрегіңіздің жүзінде бұруыңыз қажет. Сыртқы жүзіңізді қыблаға бұрдыңыз ба, енді ішкі жан дүниеңізді, ішкі жүрегіңізді Аллаға, Алла Тағаланың құлшылығына бұруыңыз қажет болады. Егер сыртқы денеңіз қыблаға қарап тұрып, бірақ ішкі жан дүниеңіз басқа жақта болатын болса, жүрегіңіздің жүзі жұмысыңызға, дүниеге, базарға, тағы басқа нәрсеге қарап тұратын болса, онда бұл намаз әлгі сіздің құтылуыңызға себеп болатын хушуапен оқылған намаз емес. Адам қыблаға жүзін бұрып жатқан кезде осы нәрсені ойлануы қажет. Менің ішкі жан дүнием қандай болып тұр? Жүзім қыблаға қарап тұрғанда ішкі жан дүнием де осы құлшылығыма бет бұрып тұр ма, немесе басқа жаққа қарап тұр ма деп адам осы нәрсені ойлануы қажет. Кейін Аллаху Акбар деп тәкбир тахрим айтып намазға кіресіз.
takbir tahrimi aytıp namazga kirgen kezde tağı da jüreginizden Allah Tağalam şınımen de men üçin uluq pa uluq emes pa degen suraqtı ötküzü kajet. Yağni siz bir narsen namazda tilinizben aytıp jatkan kezde tilinizben aytıp jatkan narseni jüreginiz rastap turuğu kajet. Allahu akbar, Allah men üçin barlıq narseden uluq dep kolunuzda köterip takbir tahrimi jasap kolunuzda baylagan kezde şınımen de sizdin jüreginizde Allah'dan uluq eş narse bolmağı kajet. Eğer başka narse, dünyanın narseleri siz üçün Allah'dan uluq bolatın bolsa, onda sizin Allahu Akbar degen sözünüz jalgan söz boladı. Kur'an'da Allah Subhanahu Taala bizge münafiklerin sözünü keltirdi. Münafikun suresinde Allah Subhanahu Taala aytadı: "İza ca'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah." Münafikler sağan kelse, "Qalu nashhadu innaka la rasulullah." Senin Allah'ın elçisi ekendigine kuvalik beremiz deb aytadı dedi. Münafıklar sol sözde aytıp jatır. Sen şınımen de Allah'ın elçisinde bolar aytıp jatır. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluh. Allah Tağala senin elçi ekendigingdi biledi. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah Tağala münafıklardın jalğanşı ekendigine kuvalik beret dedi. Allah Tağala münafıklardın jalğanşı ekendigine kuvalik beret dedi. Münafıklar jalğan söz aytıp jatır mı? Münafıklar jalğan söz aytıp jatkan joq negizinde. Münafıkların aytıp jatkan sözü ahikat söz. İnneke la rasulu. Yani qalu neşhedü inneke la rasulullah. Sen Allah'ın elçisin deyip jatır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin Allah'ın elçisi ekendigi jalgan ba? Jalgan emes. Ol ahikat. Münafıklar ahikat sözde aytıp jatır. Nege bırak Allah subhanahu wa ta'ala olardı jalganşı deyip jatır? Sebebi ol sözleri jürekten şıkıp jatkan jok. Tilderi aytıp jatkan ahikat sözde жүректері растап тұрған жоқ. Жүректері растамағандықтан Алла субханаһу ва тааля оларды жалғаншы деп жатыр. Бұл сөз тек қана тілдің сөзі болғандықтан, жүректің сөзі болмағандықтан Алла субханаһу ва тааля оларды жалғаншы деп жатыр. Аллаһу акбар. Алла барлық нәрседен ұлық. Бұл ақиқат қой. Ақиқат Алла субханаһу ва тааля барлық нәрседен ұлық. Бірақ сол ақиқат сөзді тілімізден шығып жатқан, жүрегіміз растамайтын болса, onda biz de sol paygambarımızga kelip sen paygambarsın dep, bırak sol sözde aytuumen jalganşılardın qatarına kirgen münafıklardın qatarına girip qalamız. Sol şünde yani Allahu akbar dep kulak kakkan kezde adam jüregine köngül bölüü kajet. Eger jüregimizben tilimiz bir jerden çıkpasa, jürektegi sezim men tildin aytıp jatkanı bir jerden çıkpasa, onda Allah subhanahu taala senin aytıp jatkan sözün jalgan, sen üşün men barlıq narseden uluq emespin dep Allah subhanahu wa ta'ala bizdin ol sözümüzdi özümüzge keri qaytaradı. Biz duğa jasagan kezde ne dep duğa jasaymız namazdan keyin? Wala tadrib biha wujuhana. Ya Allah osı namazımızbın yüzümüzge ura görme dep duğa jasaymız. Eger namazımız tildin namazı bolatın bolsa, dildin, jürektin namazı bolmasa, onda ol namazımız erten жүзімізге оралады. Алла субханаһу ва тааля ондай болудан сақтасын. Такбир тахрима жасап намазға кіргеннен кейін Фатиханы оқимыз. Фатиханы оқудан алдын бірінші Ауду биллахи минаш-шайтанир раджим, бисмиллахир-рахманир-рахим деп ең бірінші Алла Тағаладан: "Я Алла, шайтаннан мені сақта, сенен пана тілеймін, шайтанның жамандығынан мені сақта" деп Алла субханаһу ва тааляға дұға жасаймыз. Шайтанир раджим. Қуылған шайтан. Шайтан кім? Шайтан сіздің ең үлкен дұшпаныңыз. Шайтан сіздің атаңыздың, яғни адам атаның жәннаттан шығуына себепші болған, өзіне серт еткен Алла Тағаланың алдында адамдармен, мен адамдарыңды азғырамын, солармен тозақты толтырамын деп Алла Тағаланың алдында уәде еткен сіздің, былайша айтқанда, ата жауыңыз. Шайтан сіздің ата жауыңыз. Ең үлкен дұшпаныңыз бұл шайтан. Неге? Себебі шайтан ла атияннахум мин байни айдихим ва мин халфихим ва ан айманихим ва ан шамаилихим ва ла тажиду аксарахум шакирин. Мен адамдардың алдынан, артынан, оң жағынан, сол жағынан келіп, оларды азғырамын, оларды Аллаға шүкіршілік етушілерден етпеймін деп өзіне уәде еткен. Яғни сізді ахирет жолынан тосатын адам. Ахиретке сапар шегуде жолыңыз, былайша айтқанда, әлгі қарақшы
жолыңыздан шығып, сіздің жолыңызды тосып, алдыңыздан шығып, сіздің заттарыңызды алып қоятын бұрынғы уақыттарда болды ғой сондай қарақшылар. Сондай қарақшы. Енді біз дүниемізді тартып алған адамды қаншалықты жек көреміз? Дүниемізді тартып алған, мысалы, ұрлық жасап, біздің үйіміздегі заттарымызды ұрлап кеткен адамдарды қаншалықты жек көреміз? Ал шайтан сізден құлшылығыңызды, яғни осы дүниеге келудегі негізгі мақсатыңызды ұрламақшы болып жатқан сіздің қасшалыңыз. Сіз Алла Тағаладан, «Ей Алла, соның жамандығынан сақта» деп сұрайсыз. Енді Алла Тағаладан сұрағаннан кейін әрекетіңіз соған жараса болуы қажет. Әрекетіңіз дұғаңызға жараса болуы қажет. Мысалы, жыртқыш аң тұр, арыстан тұр дейік. Сіз арыстанға қарап тұрып, «Әузу минка бихадал хисн» деп айттыңыз. Хисн деген яғни қорған. Мысалы, бір темір қоршау. Сіз шайтанға аңға айттыңыз, «Мен сенен мына қақпанмен пана сұраймын» дедіңіз. Енді әлгі арыстан сізге бас салса, сізге қарай жүгірсе, сіз не істейсіз? Әлгі қорғаннан пана сұрап жатсыз ғой, енді осы қорғанмен сенен пана сұраймын дедіңіз. Сіз не істейсіз? Жүгіріп қорғанның ішіне кіруіңіз қажет. Әлгі тордың ішіне кіруіңіз қажет, немесе тағы да басқа бір сол шайтан арыстанның шабуылынан сақтап қалатын нәрсе болса, соған кіруіңіз қажет. Тек қана тілмен айтып, бірақ әлгі қапастың тордың сыртында тұра берсеңіз, сөзіңізден пайда бола ма? Сөзіңізден пайда болмайды. Аузу биллахи мина шайтанир раджим дедіңіз бе? Е Алла, сенен пана тілеймін, мына шайтанның жамандығынан сақта деп сұрадыңыз ба? Енді шынында да Алланың панасына кіруіңіз қажет. Алланың панасына кіруіңіз қажет. Алланың панасына кірмесеңіз, Алланың панасы не ол? Сіздің күнделікті Алла Тағалаға жасаған құлшылығыңыз, жасаған зікірлеріңіз, осы сіздің панаңыз. Осы нәрселер сізді шайтаннан сақтайды. Енді аузу биллахи мина шайтанир раджим деп сіз күнде намазда айтқанымен ісіңізде керісінше шайтанға дос болып жатсаңыз, ісіңізде шайтанның айтқанын істеп жатсаңыз, онда тағы да сіздің аузу биллахи мина шайтанир раджим деген сөзіңіз жалған сөз болып қалады. Сол үшін сіздің әрекетіңіз, іс амалыңыз сөзіңізбен бір ме, сөзіңіз екеуі бір жерден шығып жатыр ма, осы нәрсеге көңіл бөлу қажет.